Президент түрік мемлекеттер ұйымының саммит аясында Мажарстан премьер-министрі Виктор Орбанмен кездесті. Мемлекет басшысы Қазақстан мен Мажарстан арасындағы қарым-қатынасты, оның ішінде экономикалық ынтымақтастықты одан әрі нығайтуға ниетті екенін білдірді. Өз кезегінде Мажарстан премьер-министрі Виктор Орбан екіжақты кездесуді ұйымдастырған үшін Қазақстан тарапына алғыс айтты. Кездесуде Қазақстан мен Мажарстан арасындағы мәдени-гуманитарлық байланыстар, сондай-ақ халықаралық және аймақтық күн тәртібіндегі мәселелер талқыланды. Біздің елдер арасындағы байланыс жақсы дамып келе жатыр. Әйтсе де, біз екі мемлекеттің ынтымақтастығына тың серпін беруіміз керек деп ойлаймын. Әсіресе, арадағы сауда айналымының көлемі әлі де қанағаттандырарлық деңгейде емес. Бұл бағытта екі елдің де әлеуеті зор. Мажарстан Қазақстан үшін маңызды серіктес ел. Сіз премьер-министр ретінде біздің түрлі саладағы ынтымақтастығымызды ілгерілетуге көп еңбек сіңіріп келе жатқаныңызды білемін.